Сәлеметсіздер ме? Мен Бөлекбаева Айжан Әділбекқызы, Атырау қаласы, Дина Нұрпейісова атындағы халықтық музыка академиясы Атырау музыка колледжінің бірінші курс студентімін. Мағжан Жұмабаев, «Пайғамбар». Күн батысты қараңғылық қаптаған, күні батып, жаңа таңы атпаған, түнеріп жүр түнде туған перілер, тәңірісін табанына таптаған. Күн батысты қараңғылық қаптаған, көгінде жоқ жалғыз жұлдыз батпаған. Түн баласы тәңірісін өлтіріп, табынатын басқа тәңір таппаған. Күн батысты қараңғылық қаптаған, жалғыз жан жоқ қараңғыда лақпаған. Білген емес иман деген не нәрсе, қарын деген сөзді ғана жаттаған. Түн баласы түн жолына түскен ол, сақаусың деп Мұса тілін кескен ол, тәңірінің сүйікті ұлы Айсаның тітіркенбей ұрттап қанын ішкен ол. Түн баласы түнерген түн жамылған, Аллаға емес, Әзәзілге табынған, Інжілді өртеп, табанға сап Құранды, әділдікті күткен ессіз қарыннан. Түн баласы өміріңді растаңменен, қабыл ұлы аузыңдағы қанменен, табынатын құр денеге жануар болған емес жұмысы оның жанменен. Төгілмей ме кемелінен асқан су, өлтірмей ме жайылған соң күшті у? Түн баласы түнеріп жүр өлгелі, көзіңді сал күн батыста қанды шу.